Алматыда жарты жылға созылған қазақ дауысы халықаралық ән байқауы мәресіне жетті. Әлемнің әр түкпірінен миллиондаған қандастар арасынан 220-ға жуық өнерпаз қатысқан доданың жеңімпаздары арнайы ұйымдастырылған гала-концертте марапатталды. Алтай бұрын қамшы кезет ақпараттық порталының жар етуімен басталған сайысқа қазақ елінен өзге Қытай, Моңғолияда тұратын өнерпаздар да белсене қатысты. Бақ сынаушылардың ішінде 6 жасар бүлдіршін мен 70-тегі қария да бар. Ал шешуші 4-ші кезеңде топтан озған 14 әнші бәсекеге түсті. Бұл байқаудың өзге жарыстардан шарты да бөлек болды. Яғни сөз басында айтқандай, 220 қатысушы, өткен 220 қатысушы 220 отбасы. Onun her birinin özünün jankörleri var. Өйткені бұл интернет жүйесінде, ғаламтор жүйесінде дауыс берілу. Одан кейін одан шыққандарды әділқазылардың өздерінің сараптамасы бойынша. Үздік өнерпазды миллион теңгенің иегерін анықтау қазылар үшін қиынға соғыпты. Кейбірінің дауысы мықты болғанмен жинаған дауысы аздық еткен. Дәстүрлі ән өкілдері мен эстрада әншілерінен құралған қазылар алқасы ұйғарымы астаналық Сәкен Әлімханов пен Қытайдан келген Жанат Әділханқызын теңдей бас жүлде иегері деп тапты. Ал бірінші орында Елдос Жақсылық иеленді. Керемет ән салған барлық бауырларымыз біз үшін өте қымбатты сыйлы азамат пен азаматшалар. Бұл бәйге деген нәрсе осымен бірінші болып, бірінші бітетін нәрсе емес. Енді алақанын сып алып, осы жаңа жылдан кейін екінші байқаудың үлкен додасына тұруға болады. Ұйымдастырушылар байқауды жалғастырып, ауқымын кеңейтуді көздеп отыр. Енді қазақ дауысы жобасы үздік әншілерді жеке-жеке сала бойынша анықтамақ. Сайыста дәстүрлі ән өнерінің ерекше қолдау табуы көпшілік мақтауына ілікті. Манас Қайыртайұлы, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.